19 ғасырдағы музыка өнері жайлы не білесің? Қандай музыкалық аспаптар болды? 19 ғасырда өмір сүрген ақындар туралы не білесің? Сұрақтарға жауап берейік. 19 ғасырдағы музыка өнері жайлы не білесің? Музыка өнері қазақ халқында ертеден бар. Қазақ өнерпаздары сан алуан музыкалық аспаптарды игеріп, тамаша ән шығарған, күй тартып, жыр толғаған. Қандай музыкалық аспаптар бар? Халық тұрмысында 50-ге жуық музыкалық аспап бар. Атап айтсақ, домбыра, сыбызғы, дауылпаз, аса таяқ, қобыз, жетіген, шаңқобыз, даңғыра, тағы басқалар. 19 ғасырда өмір сүрген ақындар туралы не білесің? Қазақ даласынан шыққан әншілер мен күйшілер халық арасында көп жүріп, елдің мұңын мұңдап, жоғын жоқтаған. Қарапайым халықтың арман тілектері мен мақсат мүдделерін тереңірек түсініп, оларды әндер мен күйлеріне қосу арқылы халыққа жеткізген. Олар қарапайым халық пен хан сұлтандардың арасында дәнекер болған. Қазақтар ел аралаған әншілерден әр елде болып жатқан жаңалықтан хабардар болып отырған. 19 ғасырда өмір сүріп, қазақ даласын сазына бөлеген Құрманғазы, Тәттімбет, Дәулеткерей, Біржансал, Ақан Сері, Жаяу Мұса, Ықылас сияқты ұлы өнерпаздардың шығармашылығынан сол кезеңнің ән күй өнері туралы білеміз. 19 ғасыр қазақ ән өнерінің алтын ғасыры болды. Қазақтың ән өнерінің ерекше дамыған мекені Көкшетау, Баянауыл, Қарқаралы сияқты табиғаты көркем, қасиетті жерлер. Күй өнері орындау мәнері мен орындаушылық дәстүрінің сан алуандығымен ерекшеленеді. Күйлер төкпе және шертпе болып екіге бөлінеді. Қазақта Боғда Қараұлы, Құрманғазы, Тәттімбет, Дәулеткерей, Қазанғап, Ықылас сынды атақты күйшілер болған. Мысалы, төкпе күйдің шебері Құрманғазы Сағырбайұлын күй атасы деп те атаған. Оның Ақбай, Ақсақ киік, түрмеден қашқан, Сарыарқа, Кішкентай, тағы басқа күйлері мұра ретінде бізге жеткен. Құрманғазының Сарыарқа күйі тыңдаушының қиялын ұлан байтақ далаға жетелейді. Дина, Сүгірәлі, Шора сынды атақты күйшілер Құрманғазыны ұстаз санап, дарынына бас иген. Тәттімбет Сарыарқа жеріне шертпе күйдің тамаша үлгісін таратқан күйші. Оның күйлері жұмсақ, ерке, назды, көңілді келеді. Солардың ішінде былқылдақ, сылқылдақ, қосалқа күйлері ерекше сазды. Тәттімбет 40-тан астам күй шығарған сазгер. Дәулеткерейдің жігер, бұлбұл, керілме күйлері лирикалық, нәзік, сырлы, әсемде ырғақты туындылар. Желдірме күйі халықтың дәстүрлі ат жарысын бейнелейтін екпінді де әсем шығарма. Бұл күйден ұлттық рух айқын көрінеді. Қазақта қобызбен орындалатын күйлер өзінше бір төбе. Қобызды қасиетті музыка аспабы санап, ерекше қадір тұтады. Ерте дәуірде өмір сүрген Қорқыт бабамыздан бастап, 19 ғасырдағы Ықылас Дүкенұлына дейінгі қобызшылардың есімдері ел есінде. Ықылас Дүкенұлының Қорқыт күйі, Қамбар күйі, Бес төре, Жезкиік, тағы басқа қобызға арналған күйлері танымал шығармалар. 19 ғасырдың екінші жартысы қазақ музыка өнерінің гүлденген дәуірі болды. Қазақтың әні мен күйін зерттеген орыс ғалымы Потанин бұл кезең туралы «Маған бүкіл қазақ даласы ән салып тұрғандай болып көрінеді» деп, қазақ музыкасына деген сүйіспеншілігін жасырмаған.